Пилотсыз темір тұлпар, су тегі көлігі, ас мәзірін дайындайтын тоңазытқыш, ертең күннің еншісіндегі жаңалықтар. Сондықтан елестетудің өзі қиын. Алайда әріптесім Гүлмайра Қуатбайқызы болашақ энергиясы павильонында болып, осы және өзге де тың идеялардың қалай жұмыс жасайтындығымен танысып қайтқан болатын. Бірге тамашалайық. Сутегі көлігі, сутегі және оттегі реакциясына шешіліп, суды және электр тоғын бөліп шығарады. Яғни қоршаған ортаны ластамайды, әр қозғалыс барысында тез қуатталады. Көрмеде көпшілік назарына ұсынылған келесі темір тұлпар жүргізушіні қажет етпейді. Бұл көлік бізде дрон арқылы жұмыс істейді. Бұнда режим бар, яғни қай жерге керектігін өзіңіз айтасыз, хабарлайсыз. Сонда бұл көлік сізді жеткізіп салады. Жолда қандай оқиғалар болып жатқанын, қай жерде көлік көп болып жатқанын біле аламыз. Болашақ энергиясы павильонындағы тағы бір жаңалық вертикалды ферма. Қаладағы ауыл шаруашылығы өндірісін дамытуға сеп болатын тың бастама. Осы вертикалды ферма жел электр энергиясы қуатымен жұмыс істеп жатыр. Және біздің дақылдар жаңбыр суының және көріктендіруші етімен ғана өсірілген, яғни топырақсыз. Әзірге мұндай фермалар Оңтүстік Корея және Жапония елдерінде ғана бар. Алдағы уақытта Қазақстаннан бой көтермек. Қазірдің өзінде мына гүлбағына қарап гидропоника тәсілінің тиімділігіне көз жеткізуге болады. Гидропоника дегеніміз осы өсімдікті топырақты пайдаланбай суға араластырған минералдық заттар арқылы өсіру. Мына гүлдердің барлығы тірі гүлдер. Бұл жерде автоматтандырылған басқару жүйесі бар. Ол деген температура мен ылғалдылық деңгейін бақылап тұрады. Және де суды үнемдеуге 50%-ға көмектеседі. Ал ақылды қала жобасы жолаушыларға қолайлы жағдай жасап, олардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бағытталған. Тың бастамалар мұнымен шектелмейді. Ақылды үйде санаға сыймайтын жаңалықтар жетерлік. Мәселен, теледидар экраны арқылы үйдегі шаң, ылғалдылық, ауаның алмасуы, тоңазытқыш және кір жуғыш машинаның жұмысын толықтай бақылауға алуға болады. Ақылды тоңазытқыш ішіндегі өнімнің мөлшері, қуаттылығы және сақталу мерзімі туралы ақпарат береді. Тіпті үйдегі азық-түлік қорына байланысты ас мәзірін дайындайды. Жалпы ақылды үй, аялдама, бағдаршам барлығы да күн батареялары мен жел станцияларынан қуат алады. Ал баламалы энергияны дамыту, экологияны жақсартып, адамзат өміріне елеулі өзгерістер енгізбек. Гүлмайра Қуатбайқызы, Бекболат Базаров, қорытынды жаңалықтар.